Жолсеріктер тағы да бас көтерді. Маңғыстауда Маңғышлақ Ақтөбе бағытына қатынайтын пойыздың 100-ге жуық қызметкері президентке хат жазды. Олар Қазақстан темір жолы компаниясының құрамынан жекеменшік мекеменің қарамағына өтуге түбегейлі қарсылық білдіріп отыр. Ал акционерлік қоғам бұл бағыттағы пойызды жекенің қолына беріп жіберген. Жолсеріктердің сөзінше, жаңа компанияның вагондары ескі, адам өміріне қауіпті екен. Аягөз Оралбайқызы жалғастырады. Сіздің жерде отырып алып ештеңе білмейсіз. Документ бойынша бәрі күшті. Ал Маңғышлақ Ақтөбе бағытындағы пойыз Алматы логистик компаниясының меншігіне берілді. Бұған 132 жолсерік қарсы. Нұрсұлтан қаласынан арнайы келген комиссия жұмысшыларды ың-шыңсыз жаңа мекемеге ауысуға шақырды. Бірақ жолсеріктер техникалық базасы жоқ, вагондарды өзге компаниялардан жалға алып отырған мекемеге күмәнмен қарайды. Мы не можем согласиться с теми условиями, которые они предлагают. Бізге жолаушыларға расында да жағдай жасайтынына көзім жетпейді. Сондықтан олар ұсынған шарттармен келіспейміз. Жаңа компанияның вагондары әр жерден жиналған. Ескі құсқа, адам өміріне қауіпті, сыртын бояп қойған. Біз барлық сұрақты қойдық, бұлар бізге тұшымды жауап берген жоқ. Логистика компаниясының басшылары барлық уәдені беріп отыр ғой. Бүйтеміз, сүйтеміз деп, құр уәде оның бәрі деп ойлаймыз біздер. Алайда шешім әлдеқашан қабылданып, бұл бағыттағы пойыз жеке компанияға 20 жылға жалға берілді. Олар осы уақытта вагондардың 30% жаңартуы тиіс. Халықтың жаңағы наразылығын түсінеміз. Енді дегенменен алып атқан Алматы логистика компаниясы жасаға келісім шартында бұл азаматтардың бәрін толығыменен 132 адамды толығымен өздеріне қабылдап алады. Не еңбекақысынан, не алатын әлеуметтік көмегінен бұлар ешқандай ештеңе кемшілік таппайды. Аталған компания бұған қоса жалақыны жыл сайын 7% көтеруге уәде беріп отыр. Сондай ақ өзге өңірлерден қатынайтын жолсеріктердің жол шығынының 90% өтейді. Первоначальная задача – это повысить качество, так как мы... Біздің мақсат бұл бағыттағы пойызды біліктілігі жоғары штатпен қамтамасыз ету, жолаушыларға сапалы қызмет көрсету. Ешқандай да жұмыстан қысқарту болмайды. Жұмысшылардың теміржол саласындағы еңбек өтілі жалғаса береді. Жекеменшік компанияның әзірге 10 вагоны ғана бар, қалған 40 вагонды олар жалға алып отыр. Жолсеріктер бұған дейін де жеке компанияның қарамағында жұмыс істеді. Ол кезде заңсыз жұмыстан қуылу, 4 жылдық еңбек өтілді есепке алмау, жалақыны төмендету секілді әділетсіздіктерге тап болып, министрлікке дейін шағымданды. Сөйтіп күресіп жүріп, қайтадан акционерлік қоғамның қарамағына өткен болатын. Сондықтан олар осы жағдай тағы да қайталана ма деп қорқады. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық арнасы.